Қазір менің байқағаным, көптеген жастар өздерінің болашақтағы қаржы жағдайын ойлап, қамданып, оны бірінші орынға қоймайды. Көптеген адамдар осы сәтпен ғана өмір сүреді және болашағын ойламайды. Тек несиелермен өмір сүріп, бір табыс көзіне сенеді. Сондықтан қазіргі ұрпақ болашақта жұмыс істеуден шаршаған жағдайда көптеген қиындықтарға тап болуы мүмкін. Неге зейнетке шықпай қалуыңыз мүмкін және оны қалай алдын алуға болады? Бұл Жусан инвестициялары. Сіздермен бірге Расыл Миразбек, ал кеттік. Бұған бірнеше себеп бар. Біріншіден, қазір бейсаналдық тұтыну тенденциясын байқауға болады. Азық-түлік, мейрамханалар, қажет емес заттар және жай артық заттар. Екіншіден, көптеген адамдар салық пен сақтандыру туралы ойламайды. Көптеген адамдар ол туралы бір мезгіл болса да ойлау керек деп ойламайды да. Табыс салығы, көлік салығы, сақтандыру және тіпті бағалы қағаздардан түсетін табыс салығы. Бұдан сіздің табысыңыз қаншалық азайтатынын және айдың соңында қанша ақшамен қалғаныңызды байқамай да қалуыңыз мүмкін. Мұнда басты проблема, біз тапқанымыздан көп ақша жұмсаймыз. Тіпті біз мұны байқамай, ақыр соңында қандай да бір мақсаттарға қол жеткізе алмағанымызға таң қаламыз. Сондықтан сіз қазір оның қаншалықты маңызды екенін түсінуіңіз керек. Бұл проблеманы қалай шеше аламыз? Біріншісі, бюджет жүргізу. Мен мұны бірнеше рет айтқан болатынмын, бірақ оның қаншалықты маңызды екенін түсінгендеріңізді қалаймын. Әр компанияның және әр мемлекеттің өз бюджеті бар. Сондай-ақ кез келген адам өз ақшасын қалай басқаруды білу керек және бір айға, бір жылға немесе ұзақ мерзімге кірістер мен шығыстардың есебін жүргізу керек. Сонымен қатар жеке бюджетті дұрыс құру шығындарды азайтуға және қаржы тәртібін қалыптастыруға көмектеседі. Жеке бюджетте ай сайынғы қажеттіліктерді ғана емес, сонымен қатар сіз ақша жинағыңыз келетін мақсаттарды да ескеру қажет. Нақты көрсетілген мақсат оған қалай жетуге болатынын түсінуге көмектеседі. Сондықтан егер сіз мысалы көлік сатып алғыңыз келсе, автомобильдің маркасын, оны қандай мерзімге және қандай бағаға сатып алғыңыз келетінін анықтаңыз. Барлығын жазып, топтарға бөлгеннен кейін қажет шығындардың бюджетін жазыңыз және айдың соңында оны нақты шығындармен салыстырыңыз. Нәтижені сараптап, келесі айдың бюджетіне өзгерістер енгізіңіз. Осылайша сіз ақшаңызды үнемдеуге мүмкіндік аласыз. Екіншісі, табысты көбейту мүмкіндігі. Егер сіз шығындарды, әсіресе қажетті шығындарды үнемі қысқартатын болсаңыз, онда өмір сүру мүмкін болмай кетеді. Сондықтан қажет емес шығындарды азайту және кірісті табу немесе көбейту арасындағы тепе-теңдікті таба білу керек. Қосымша ақша қосуды сұраңыз. Әрине, егер сіз оған лайықпын деп санасаңыз. Бизнес ашып инвестициялаңыз. Бір қарағанда бұл үлкен рөл атқармайтын сияқты көрінуі мүмкін, бірақ болашақта бұл өз жемісін беретін сөзсіз. Өйткені барлық жерде бастысы жүйелілік. Мен бір кездері барлығын сол күйінде қалдырсам, болашақта біздің елімізде жүздеген мың адамдар сияқты зейнетке шыға алмаймын деп ойладым. Егер сіз қаржыны басқару әдеттеріңізге және достарыңызға қарап байқасаңыз, болашақта қандай жағдайда болатынымызды елестету қорқынышты. Сондықтан мен бәріне кеңес беремін. Қазірден бастап осы туралы ойланып, қаржы жағдайыңызды жақсарту үшін әрекет ете бастаңыз. Мұны Жусан Инвест брокерлік шотын ашудан бастауға болады. Бұл Face ID көмегімен қосымшада бірнеше минут ішінде жасалады. Ол тегін және ешқайда барудың қажеті жоқ. Қосымшаның сілтемесі сипаттамада. Бүгінге осы. Біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар. Арнамызда және әлеуметтік желілердегі парақшаларымызда көптеген қызық және маңызды дүниелерді талқылаймыз. Апта сайын нарыққа шолу жасап, инвест идеялар дайындаймыз. Сіздермен болған Расыл Миразбек, бұл Жусан инвестициялары. Көріскенше.